Сәлеметсіңдер ме балалар? 3 сынып қазақ тілі пәні 65-ші сабақ. Сөз таптары тақырыбын өтетін боламыз. Балалар, менің каналымды жоғалтып алмас үшін видеоның төменгі жағындағы подписация батырмасын басып, каналыма тіркеліп алыңдар. Бірінші жаттығуға қараймыз. Тақырыбын оқып, мәтін мазмұнын болжа. Мәтінді тыңда. Мәтіннің тақырыбы өнер. Демек, мәтін өнер туралы болу керек. Өнер адам баласының жасампаздығын білдіреді. Жасау, құру, өндіру деген мағынадан туындайды. Оның мақсаты адам өмірін, қоршаған ортаны көркемдік тұрғыдан игеру. Өнердің сөз өнері, музыка, мүсін, кескіндеме, би, театр, сәулет өнері дейтін түрлері бар. Мәтін қазақ мәдениеті энциклопедиялық анықтамалықтан алынған. Ал енді мәтін мазмұны бойынша берілген тапсырмаларды орындайық. Мәтін не туралы? Өнер түрлері туралы, немесе өнер және оның мақсаты туралы. Балалар, біз оқыған мәтін өнер және оның мақсаты туралы. Өнердің мақсатын сен қалай түсінесің? Сұрағы бойынша бір-біріңмен ой бөліс. Балалар, өнердің мақсатын әркім әртүрлі түсінеді. Бірақ жалпы алғанда ол адамзаттың рухани, мәдени және эстетикалық дамуына ықпал етуді көздейді. Өнер адамзат өмірінің айнасы. Өнердің мақсаты адамды рухани жетілдіру, ойландыру және әлемді басқаша көруге мүмкіндік беру. Сендер де өз ойларыңмен бөліссеңдер болады. Екінші жаттығу, көп нүктенің орнына тиісті сөз табын қойып, мәтінді оқы. Сөздер сөз таптарына қалай топтастырылғанын ойлап көр. Ал енді мұндағы бос орындарға тиісті сөз табын қойып, мәтінді оқиық. Сенің жан-жағыңнан заттар қоршап тұр. Сол заттардың атын білдіретін сөздерді зат есім дейміз. Заттардың қимылын, іс-әрекетін білдіретін сөздер етістік деп аталады. Заттар әр алуан белгілерге, түрі, түсі, сапасы, саны ие. Мұндай белгілер сын есім және сан есім арқылы айтылады. Осылай тиісті сөз табын қойып, мәтінді оқимыз. Қарамен жазылған сөздер арқылы мәтіннің мәнін түсінуге бола ма? Олар осы мәтіннің тірек сөздері болып тұрғанын дәлелдейді. Балалар, бізде қарамен жазылған сөздер заттар, атын, қимылын, іс-әрекетін белгілерге. Бұл сөздер сөз табының ерекшелігін білдіріп тұр. Мәтіннің мәнін түсінуге болады, сондықтан да мәтіннің тірек сөздері бола алады екен. Келесі 3-ші жаттығуға қараймыз. Мақалды жатқа көркем жаз. Ақыл көпке жеткізеді, өнер көкке жеткізеді. Мақалды бірнеше рет қайталап, дәптерімізге жатқа жазамыз. Сөздердің қай сөз табына жататынын анықта, қандай белгілеріне қарап анықтағаныңды жұбыңмен бөліс дейді. Балалар, мақалдағы берілген сөздер ақыл көпке жеткізеді. Не? Ақыл бұл жерде іс-әрекеттің иесін білдіріп тұр. Демек, зат есім болады. Жеткізеді деп бізде іс-әрекетті білдіріп тұр. Демек, бұл бізде етістік болады. Өнер көкке жеткізеді. Іс-әрекеттің иесі мұнда өнер болып тұр. Демек, бұл бізде зат есім болады. Не деген сұраққа жауап береді? Жеткізеді. Не істейді? Жеткізеді. Іс-әрекетті білдіріп тұр. Демек, бұл бізде етістік болады екен. Яғни, сұрақ қою арқылы сөз табын анықтасақ болады. 4-ші жаттығу, әр сөз табы туралы білетініңді айт. Мұнда зат есім, етістік, сын есім және сан есім берілген. Олар нені білдіреді және қандай сұрақтарға жауап беретінін айтып көрейік. Зат есім заттың атын білдіреді. Кім не, кімдер, нелер деген сұраққа жауап береді.
етістік заттың қимылын, іс-әрекетін білдіреді. Не істеді, не қылды, қайтты деген сұраққа жауап береді. Сын есім заттың түрін, түсін, сынын, сапасын білдіреді. Қандай, қай деген сұраққа жауап береді. Сан есім заттың санын білдіреді. Қанша, неше, нешінші деген сұраққа жауап береді. Осылай жазып қойсақ болады. Келесі. Кестені пайдаланып сөздерді сөз таптарына талда дейді. Балалар, өнер, көркем, эстетикалық, игеру, сомдайды. Бізге берілген сөздер, бұл сөздер қай сөз табына жататынын және нені білдіретінін және қандай сұраққа жауап беретінін анықтауымыз керек. Өнер зат есім, өйткені ол затының атын білдіреді. Не деген сұраққа жауап береді. Көркем сын есім, өйткені ол заттың сынын білдіреді. Қандай деген сұраққа жауап береді. Эстетикалық сын есім, өйткені ол заттың түрін білдіреді. Қандай деген сұраққа жауап береді. Игеру етістік, өйткені ол заттың қимылын білдіреді. Не істеді деген сұраққа жауап береді. Сомдайды етістік, өйткені ол заттың іс-әрекетін білдіреді. Не істейді деген сұраққа жауап береді. Осылай анықтасақ болады. Балалар, осымен бүгінгі біздің сабағымыз аяқталды. Барлық тапсырмалар сендерге түсінікті болды деген ойдамын. Келесі жаңа сабақта кездескенше сау болыңдар.